жайылып жүген еліктерді атқан мұндай жағдай жақында облыстағы елді мекендердің бірінде анықталды петропавл қаласының төрт тұрғыны облыс орталығының маңында 53 үш елік атып алған мемлекетке 68 миллион теңгеден астам шығын келген іс сотта қаралды заңсыз аңшылықпен айналысқандар қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 262 бабы бойынша 8 жылдан 11 жылға дейін бас бостандығынан айырылды сәуірдің соңында күшіне енді